Ал өткен тәулікте әлемде коронавирус жұқтырғандар көбейіп, олардың жалпы саны 26 миллионға жақындап қалды. Ал Үндістан дүниежүзілік пандемияның жаңа эпицентріне айналып барады. Жер жақындағы эпидемиялық ахуалға Арсан Рысбек толығырақ тоқталады. Үндістан әлемдік коронавирустық пандемияның эпицентрін айналып барады. Себебі мұнда 3 аптадан бері күніне 80 мыңға жуық адам COVID-19 инфекциясын жұқтырып жатыр. Болжамдарға қарағанда халқының саны 1,4 миллиардқа жеткен Үндістан осы қарқынмен кете беретін болса, коронавирус жұқтырудан Бразилияны ғана емес, ақшты да басып озуы мүмкін. Эпидемияның өршігеніне қарамастан экономиканы құтқару мақсатында елдің бірқатар штаттарында карантиндік шектеулер жеңілдетіліп, кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелер қайта ашылып жатыр. Үкіметтің бұл шешімі дұрыс емес деп ойлаймын. Бәрі қайта ашылып, бұл жерге адамдар тағы да көптеп жиналып, госпитальдерге салмақ түсіп жатыр. Ресейде коронавирус жұқтыру оқиғалары 1 миллионнан асты, ал ЛДПР партиясының жетекшісі Владимир Жириновский жергілікті мамандар жасаған вакцинаны қабылдады. Айта кетсек, ресейлік екпе сынақтан толық өтпеген үшін бұған дейін үлкен халықаралық сынға ұшыраған еді. Пандемия кесірінен Австралия экономикасы 7%-ға қысқарып, 28 жылда алғаш рет рецессияға еніп, наурыздан бері миллионнан артық адам жұмыстан айырылды. Ал елдің Виктория штатында қауіпті вирус жұқтырушылар азаймағандықтан карантин тағы жарты жылға ұзартылып отыр. Куба астанасы Гаванада 15 күнгі карантинге жабылды. Мұнда да індет өршіп келеді. Бұл шектеу шаралары қандай нәтиже береді? Оны 15 күннен кейін көреміз. Вирус жұқтыру оқиғалары азайып, Гаванаға бұрынғы өмір оралса жақсы болар еді. Өткен тәулікте оңтүстік Кореяда 267 адамның коронавирус анықталды. Осылайша бұл мемлекетте COVID пациенттерінің саны 20500-ге жақындап, жұқтырушылар 3 аптадан бері азаймай отыр. Рейтер агенттігінің дерегінше әлемде коронавирусқа шалдыққандар 25 миллион 900 мыңға таяп, 857 мыңға жуығы қайтыс болған. Арыстан Рысбек, Бекбол Қожамқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.